Көкшетау қаласы алдағы қыста жылусыз қалуы мүмкін. Өйткені шаһардағы жалғыз жылу қазандығы 70%-ға тозған. Оны күрделі жөндеуден өткізуге 2,5 миллиард теңге бөлініпті. Бірақ енді отын алатын ақша жоқ. Осыдан 45 жыл бұрын салынған қазандық 5000-ға жуық нысанды жылытып отыр. Бірақ тұрғындар өткен қыста тоңып шыққандарын айтып жиі шағымданған. Ал жергілікті билік жаңа жылыту орталығын салуға байқау жарияланып, инвестор іздеп жатқанын хабарлады. Бірақ оның құрылысы нақты қашан басталары белгісіз. Сондықтан жауаптылар әбден тозығы жетіп, жарылғалы тұрған пештерді жөндеп, жамап жасқауға кірісіпті. Бүгін осы орталыққа келген премьер-министрден облыс әкімі көмек сұрады. Ермек Маржықбаев мазуттың қымбаттап кетуі бюджетке салмақ салатынын айтады. Ал Әлихан Смаилов құны 240 миллиард теңгеге жоспарланған жылу орталығы құрылысын тезірек бастау үшін тиісті орындарға тапсырма берді. Алдағы жылу маусымына қазандықтарды түгел жөндеп бітіруге тиіссіздер. Ал аса маңызды инфрақұрылымдық жоба жаңа жылу электр орталығының құрылысын бастау үшін байқау уақытымен өткізіп, инвесторды анықтаған соң белгіленген кесте бойынша іске кірісуді энергетика министрлігіне тапсырамын. Биылғы маусымға қажетті 62 мың тонна мазутты жеңілдетілген бағамен сатып алуға келісуді де министрлікке тапсырма берілді.